Армысыздар, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Томаш, сурдодармада Шырын Жанғабыл. Шымкент қаласы аумағында тағы да дауыл тұрып, біраз жерді қиратып кетті. Кеше кешкі сағат 6-лар шамасында басталған дауыл 10 минут бойы тоқтаусыз соқты. Оның жылдамдығы секундына 15-тен басталып 28 метрге дейін жеткен. Ағаштар желдің екпініне шыдамай құлап 8 автокөлікті басып қалған. Сондай-ақ дауыл бір коммерциялық нысанның және 12 тұрғын үйдің шатырын жылып әкеткен. Оның 8-і көп қабатты баспана. Дауылдың салдарынан 600-ге жуық абоненті жарықсыз қалды. Оңтүстік жарық транзит мекемесі түннен бері жөндеу қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуде. Жарақат алғандар жоқ. Кеше болған жағдай бойынша Шымкент қаласының төтенше жағдай департаментінің жалпы жеке құрамында 6 арнайы техника шығып 25 жеке құрам жұмылдырылды. Сонымен қатар штаб құрылып, тиісті жұмыстар атқарылды. Қостанайда түнгі клуб жанында жанжал болып, 3 адам жарақат алды. Оқыс оқиға қаланың орталық бөлігінде таңғы 6-лар шамасында болған. Сол маңда болған куәгерлер атыс дауысын естігендерін айтады. Алайда шақырумен барып, төбелесті тоқтатқан полиция ешқандай атыс болмаған дейді. Ауруханаға жеткізілген 3 адамның бірінің иық кеуде тұсына, екіншісінің жамбасына пышақ кірген, ал үшіншісінің жағы сыныпты. Тергеу барысында жас жігіттердің бір бойжеткен үшін сөзге келген анықталды. Оның соңы төбелеске ұласып, жанжалға қасындағы достары да қосылған. Ауруханаға жеткізілгендердің жарақатында атыстан зардап шеккен белгілер жоқ. Ал Алматы облысында той үстінде тапаншадан оқ атып, елді дүрліктірген тұрғын ұсталды. Жермалты жастағы азаматтың тапаншасы тәркіленіп тараптамаға жіберілді. Алматы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, елдің зәресін шырған ер адам дыбысты жарықты тапанша қолданған. Сондай-ақ той иесі мен мейрамхана қожайынына қатысты да қазір тексеру жүріп жатыр. Қостанай облысында ауыл ішіне қасқыр кіріп, 2 адамды талаған. Оқыс оқиға Меңдіқара ауданына қарасты Ұзынағаш елді мекенінде болды. Алдымен түс тағысы 16 жастағы жігітке шабуыл жасаған. Одан кейін сиыр саууға шыққан әйелге тап беріпті. Екеудің де қол аяғын тістелеп тастаған. Көмекке келген жергілікті тұрғындар қасқырды атып өлтірді. Сол күні ауыл ішінде одан басқа тағы бір түс тағысын көргендер бар. Әлгі қасқырды атып алып, ел болып сол кеше ауданға апарып тапсырдық. Оны басқа деревияларда көрген екен, бірақ енді неше қасқыр деп айту қиын. Мүмкін осы қасқыр бір қасқырдың болуы мүмкін. Істелінген 50 жасар келіншектен 19 жасар студент жігіт жағдайлары жақсы, ауданға апарып перевязка жасатып қолдарын алып үйлерінде бақылауда. Түркістан облысында тауда жоғалып кеткен 2 турист әлі табылған жоқ. Іздеу шаралары қазір жалғасып жатыр. Ал бір көлік тау шатқалында тұрып қалған 3 турист кеше аман есен құтқарылды. Қарағаш ауданынан келген саяхатшылар бір көлік шатқалы бағытындағы тауларды аралап, Сарқырамаға дейін барған. Алайда қайтар жолда адасып кетіп, таудан түсе алмаған. Оның үстіне 3 адамның біреуі ауырып қалып, жүрісі қиындаған. Ақыры құтқарушыларды көмекке шақырған. Қазавия құтқару тікұшағы мен төтенше жағдайлар департаменті жедел жасағының мамандары 3 адамды құтқарып, Шымкент қаласының әуежайына жеткізген. Таудың шатқалдарының өте тік болуы, екіншіден өте қатты желдің басталып жатуы, сонымен қатар ол демалушылар тұрып қалған жері екі шатқалдың ортасында болуы өте қиын жағдайлар. Елордада есік алдындағы алаңда ойнап жүрген баланың қолы темірге қысылып қалды. Ойын баласы темір сырғанақтың тесіктеріне қолын салып, қайта сыртқа шығара алмай қалған. Сырғанақ тесіктері бір-біріне жақын орналасқандықтан баланың қолын өз бетінше шығару мүмкін болмаған. Бірақ құтқарушылардың жедел әрекетінің арқасында бір сағатқа жетпей баланың қолы еш жарақатсыз темірден босатылды. Алматыда 150-200 адамның басын қосып той өткізу тыйылар емес. Соңғы 4 күн ішінде 36 тәртіп бұзушы анықталды. Мегаполистің мониторингтің топтары демалыс күндері күшейтілген режимде жұмыс істеді. Сондай-ақ топ мүшелері түн ішінде компьютерлік клубта отырған 40-қа жуық адамды анықтап, карантин талабын бұзғандарды тіркеді. Қала билігі тұрғындарды шектеу шараларын қатаң сақтауға, вирус жұқтыру қаупін азайту мақсатында салтанатты іс-шараларға баруға және адам көп жиналатын жерден аулақ болуға шақырып отыр.
Енді эпидахуалға тоқталсақ, еліміз коронавирус таралуы бойынша жасыл аймаққа өтті. Өйткені қазір қызыл аймақта Нұр-Сұлтан қаласы мен Қарағанды облысы ғана қалды. Ал 5 облыста жағдай орташа болса, 10 өңір жасыл аймақта тұр. Індетке шалдыққандар саны да азайып келеді. Кеше 989 адамның вирус жұқтырғаны анықталды. Вирустық белгілері бар пневмонияға 21 адам шалдыққан. Коронавирус пен пневмониядан бір тәулікте 21 адам қайтыс болды. Қазір 24 мыңға жуық науқас емделіп жатыр. Олардың 600-і ауыр жағдайда. Ал бүгінге дейін 2 247 мың адам екпе салдырған. Коронавирус жұқтырған қазақстандықтар оқшаулау талабын бұзса айыппұл арқалайды. Санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитеті жаңа санитарлық ережелер бекітілгенін хабарлады. Карантиндік тәртіпті сақтамаған адамға 88 мың теңгеге жуық әкімшілік айыппұл салынады. Ал оқшаулау режимін бұзғандар ашық ақпараттық платформасы арқылы анықталады. Түркістан облысында коронавирусқа қарсы вакцинацияны қабылдағандардың саны 234 мың адамнан асты. Ал екінші компонентпен 83 мыңға тарта адам егілді. Мамандар вакцина салдырғандардың қатары көбейген сайын қауіпті індетті жұқтыру дерегі азайып отырғанын айтады. Мәселен, халық саны 2 миллион адамнан асатын аймақта күні кеше небәрі 20 адамның індет жұқтырғаны анықталған. Яғни тәуліктік өсім 0,31%. Егу шаралары осы қарқынмен жалғасса 42 айына дейін жергілікті халықтың 60% вакцина салдырып үлгереді дейді сала басшылары. Бір күннің ішінде Түркістан облысы бойынша 6 мыңнан астам азамат өз еріктерімен келіп екпе қабылдауда. Оның ішінде де 7 жастағы азаматтар да өз еріктерімен келіп екпе қабылдауда. Оның өзі мынау халықтың арасында деген вакцинаға деген сенім мен көзқарастың өзгергендігі деп түсінеміз. Ал Қызылорда облысында 90 мың тұрғын коронавирусқа қарсы вакцина алды. Жалпы облыста күніне мыңнан аса адам ерікті түрде екпе салдырып жатыр. Олардың көбі қарапайым тұрғындар. Вакцина қоры да жеткілікті. Бүгінде 40 мыңдай доза сақтаулы. Халық арасында коронавирусқа қарсы иммунитет қалыптаса бастағанын өңірде эпидахуалдың тұрақтануынан аңғаруға болады. Облыста індет жұқтырғандар саны азайып, өңір жасыл аймаққа өтті. Қытайда Синовак вакцинасын 3 жастан 17 жасқа дейінгі балаларға салуға рұқсат берілді. Ал Израильде ақшта жасалған Pfizer екпесі 12 мен 15-тің арасындағы жасөспірімдерге егіле бастады. Дегенмен коронавирусты толық жою мүмкін емес, сонымен бірге өмір сүруге дағдылануымыз керек. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі доктор Дэвид Набарра мәлімдеді. Оның ойынша бұл инфекцияны екпе дәрі-дәрмектің күшімен жою мүмкін емес. Ғалым келешекте жаңа штамдар пайда болып, вирус әлі талай рет өршитінін айтты. Ал ақштың бұрынғы президенті Дональд Трамп көптен бірі алғаш рет жақтастарымен кездесіп, Қытайды пандемия үшін өзге елдерге 10 триллион доллар төлеуге шақырды. Ол ақ үйде отырғанда да ковидті қытайлық вирус деп атаған. Құрама Штаттардың қазіргі басшысы да мамырдың соңында барлаушыларға коронавирус Уханьдағы зертханадан тарады деген нұсқаны тергеуді тапсырды. Ал Ұлыбритания премьер-министрі Борис Джонсон алдағы жұмада осы елде ашылатын үлкен жетілік саммитінде әлем жұртшылығын 2022 жылдың соңына дейін вакциналау туралы өтініш жасамақ. Ақштағы Джонс Хопкинс университетінің мәліметіне қарағанда әлемде коронавирусты 173 миллиондай адам жұқтырып, 3,7 миллионы қайтыс болса, екпе салдырғандардың саны 2 миллиардтан асқан. Жапонияда халықтың 50% Токио Олимпиадасының биыл өтетініне сенеп, елде Йомирай газеті жүргізген әлеуметтік сауалнаманың қорытындысы осындай. Мемлекет билігі де халықаралық доданы қайтсе өткізуге ниетті. Дегенмен тұрғындардың тең жартысы эпидахуал әлі тұрақталмағандықтан шарадан соң науқастар саны күрт артуы мүмкін деп алаңдайды. Сөйтіп оны тағы бір жылға шегеруге шақырды. Осы себеппен 3500-дей волонтер олимпиада кезінде жұмыс істеуден бас тартқан. Пакистанның оңтүстігінде 2 жолаушы пойызы соқтығысып 40 адам қаза тапты. Құрбандар саны бұдан да көп болуы мүмкін. Себебі құтқару жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Жүрдек пойыздардың бірі темір жолдан тайып рельстерге құлаған. Соның салдарынан үлкен жылдамдықпен қарсы бағытта келе жатқан екінші пойыз оны қағып кеткен. Зардап шеккендерді ауруханаға әскери тікұшақпен жеткізіп жатыр. Құзырлы органдардың мәліметінше апатқа темір жолдың ескіруі себеп болуы мүмкін. Қазір істің мән-жайы анықталып жатыр. Ел жаңалықтарына оралсақ. Қостанай облысындағы Зәрешіне ауылының іргесіндегі дау болған карьерден құм өндірілмейтін болды. Еске салсақ, 2016 жылы бұл ауылдың жанынан Сібір жарасынан опат болғандар көмілген орын анықталған. Санитарлық аумаққа кіретін шеткері үйлерге инфрақұрылым жүргізуге де тыйым салынған еді. Яғни жұрт газсыз, сусыз әрі жолсыз қалды. Соған қарамастан 2020 жылы ауыл іргесінен жеке кәсіпкерге құм өндіруге лицензия берілді. Тұрғындар бұған қарсы шыққасын, құм өндіру уақытша тоқтаған. Ал Қостанай ауданы әкімінің сол кездегі орынбасары Рустам Садықов 5,5 жылға сотталып кетті. На сегодняшний день добыча не проводится.
қазіргі таңда ол жерден құм өндіріліп жатқан жоқ. Серіктестік басшысы сол орыннан құм өндірудің экономикалық жағынан тиімсіздігін әрі тұрғындардың наразылығын ескеріп, өзіне берілген лицензиядан бас тарту туралы бізге хат жолдады. Жалпы бұл лицензияның бастапқыда берілуі қаншалықты заңды екендігі қазір Қостанай қалалық сотында қаралып жатыр. Сондай-ақ жуырда санитарлық аумаққа кіретін шеткі үйлерге газ құбырлары тартыла бастаған. Алайда ауыл, аудан әкімдігілер бұл жұмыстың қалай жүзеге асып жатқаны қаншалықты заңды екені туралы тіс жармай отыр. Көкшетауда бір ай бұрын өртенген қоқыс полигоны әлі бықсып жатыр. Полигонның рұқсат мерзімі әлдеқашан бітсе де, жал-жал болып үйілген қатты қалдық жылдар бойы жойылмай жатыр. Бәрінен бұрын полигонға жақын орналасқан елді мекеннің тұрғындары ащы түтінмен қолаңса иіскеп тұншығып әбден қиналдық дейді. Тақырыпты өңірдегі тілші тарқатады. Көкшетаудың іргесіндегі Краснояр елді мекеніндегі қоқыс полигоны үйлерге тым жақын орналасқан. Бір шақырымға жетер жетпес. Мұнда қоқыс төгу өткен жылдың аяғында тоқтады, бірақ полигонды жою әлі аяқталған жоқ. Тұтанған өрт болса, бір айдан бері сөнбей бықсып жатыр. Оның зардабын тұрғындар көруде. Полигон өте қолайсыздық туғызып тұр бізге. Бір кішкене жел болса болды, жел соққан жақтан түтін шығады, жаман иіс келеді. Өте қиын. Міне бүгінгі ғана жел жоқ. Тиштіра жай күндері түтін астында боламыз. Қазір қоқыс төгіп жатқан орында талапқа сай емес, мұнда да жиі өрт шығады. Жалпы облыс аумағында 132 қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны бар, бірақ оның тек 24-інде ғана тиісті құжаттары түгел. Настоящий момент в городе нет ни одного законного полигона. Қазіргі уақытта Көкшетау қаласында жұмыс істеуге рұқсаты бар бірде-бір қоқыс полигоны жоқ. Қалдықтар ескі полигонға шығарылып жатыр. Бұл заңсыз, экологиялық талаптар бұзылуда. Сондықтан қоқыс шығарушы компанияның қызметіне қатысты тексеріс жүргізіп жатырмыз. Ал компания басшысы бұл қадамға амалсыздан барып отырмыз деп ақталады. Жауапты мекемелерге талай хат жолдадық, нәтижесіз дейді. Қазір Көкшетауда аумағы 40 гектар болатын полигон құрылысының жобасы әзір. Алайда қатты қалдықтарды төгетін жер әуежайдан 15 шақырым қашықтықта болу керек деген талап енгізілгенде жоба іске аспай қалды. Жаңа участок таптық Зеренді ауданында. Көкшетау-Петропавл трассасында. Сол жерде аламандығын берсе корректировкасын жасап, осы бюджетный комиссияда ақша бөлінді. Соны жасап, сосын ПСД-сін өткіземіз. Содан кейін ПСД-сінен кейін жұмыс басталмақ. Ол енді бір жылда салынбайды, 2 жылға созылады. Осылайша Көкшетаудағы полигон мәселесін жою үшін уақыт керек. Облыс орталығынан бөлек өңірдегі 10 ауданда да қоқыс төгетін заңдастырылған орын жоқ. Ол полигондарды ашу үшін қыруар қаражат пен уақыт қажет. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Көкшетаудан. Елімізде жаяу жүргіншілердің қатысуымен жол көлік оқиғалары жиілеп барады. Мәселен, жыл басынан мас жүргіншілердің кесірінен 149 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 31 адам қайтыс болды. 8,5 мыңнан астам жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Алматыда аялдамада тұрған 3 адамды көлік қағып кетті. Көлік тізгінде болған азаматтың ішімдік ішіп, есірткі қолданғаны белгілі болды. Түрлі жарақат алған жәбірленушілердің екеуі облыстық стационарға жеткізілсе, біреуі 7-ші қалалық клиникалық ауруханада жатыр. Дәрігерлер зардап шегушінің жағдайы ауыр, жансақтау бөлімде жатқанын айтады. Аталған дерек бойынша тергеу басталды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қарағанды облысында 11 жастағы бала мотоциклмен жол апатына түсіп қайтыс болды. Жезқазған Қарағанды тас жолында жасөспірім тізгіндеген Васкот мотоциклмен Toyota Camry соқтығысқан жеткіншектің өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ал Екібастұз қаласында 12 жасар қыз баланы көлік қағып кетті. Жасөспірім жүргінші жолағынан өтіп бара жатқан ауыр дене жарақатын алған бала жансақтау бөлімінде жатыр. 45 жастағы көлік жүргізушісі ұсталды. Арқалық қаласында 13 жасар ұлына көлік тізгіндетіп полициядан қашқан азамат әлеуметтік желі арқылы көпшіліктен кешірім сұрады. Олар мінген жол талғамайтын көлікті полиция ақыры артқы дөңгелегіне оқ атып тоқтатқан еді. Баланың әкесі бұған дейін де заң бұзып, ішімдік ішіп көлік жүргізгені үшін жүргізуші куәлігінен айырылыпты. Енді оның үстіне бірнеше бап бойынша іс қозғалды. Ал Елордада түске таман 73 жастағы әйел адамды автобус жүргізушісі қағып кетті. Зейнеткер Шохан Уәлиханов көшесін белгіленбеген жерден кесіп өтпек болған жаяу жүргінші оқиға орнында мерт болды. Полицейлер жол ережесін қатаң сақтауға, ал жүргізушілерді аса абай болуға шақырады. Биыл қаңтардан бастап елімізде көлікті мас күйінде жүргізгендерге жауапкершілік күшейтілді. Жүргізу құқығынан айырыла тұрып, мас күйінде көлік басқарғандар енді 5 жылға дейін сотталады. Жол көлік оқиғасы кезінде адам денсаулығына зиян келтіргендер 8 жыл, адам өлімі тіркелсе 10 жылға дейін жаза арқалайды. Бұл жағдайларда азамат көлік басқару құқығынан өмір бақи айырылады. Сондай-ақ ішімдік ішіп рөлге отырғандар жүргізу құқығынан 7 жылға айырылып, 15 тәулікке қамалады. Дарын Сағитов, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы.
Тәуелсіздік сарайында балалар мен жастарды дамыту орталығы ашылды. Көркем гимнастика, тестілеу және парабилер федерациясының хореографиялық орталығы жұмыс істейді. Сондай-ақ Динара Сәдуақасованың шахмат академиясы, алтын домбыра үйірмесі, симфониялық оркестр мен хор, вокал, кинематографиялық өнер мен теннис, дзюдо секциялары бар. Күн сайын мыңнан аса бала қабілетіне қарай машықтан алады. Жалпы бұл нысан сенімгерлік басқаруға өткен, ол Нұрсұлтан әкімдігіне қарайды. Мұндағы мақсат пандемия салдарынан табысынан қағылған коммуналдық мекемелердің қызметін тиімді үйлестіру. Алдағы уақытта Тәуелсіздік сарайында Лейла Махаттың басшылығымен сурет галереясын және Мейрамбек Беспаевтың шығармашылық орталығын ашу жоспарланып отыр. Қарағанды облысының Приозерск қаласында сүңгуір құтқарушылардың алғашқы халықаралық оқу жаттығу аяқталды. Шараға қатысушылар ең соңғы құтқару жабдықтарын пайдалана отырып, күрделі операцияларды орындады. Руслан Нұрланұлы тарқатсын. Тапсырма бойынша сүңгуір құтқарушы тереңдігі 7 метрлік бассейндегі құбырдың ақау шыққан жерін жөндеу керек. Су астында ауыр құралмен жұмыс істеудің қиындығы өз алдына тереңге түсіп шығу үшін өжеттілік, ыждахаттық қажет. Жұтатын оттегіні су қысымын дұрыс есептемесең, өміріңе қауіп төнуі мүмкін. Бірінші 3 метр, 4 метрде өзінің астына қойып, 2 метр, 3 метрден аламыз. Одан кейінгісі 8-9 метрге тағы да өзінің демалатын уақыттар бар. Бірден түсіп кетіп, бірден шығады деп олай емес. Бірден шығып кетсе, мысалы, құлақтан, мысалы, өкпеден, мысалы, зақым алуы мүмкін. Сол үшін бірден шығып өзіміздің таблицамыз бар. Дәл осындай ауыр сынақтардан тұратын оқу жаттығуға еліміздің түкпір-түкпірінен 35 маман қатысты. Тәжірибе алмасу мақсатында Ресей және Қырғыз елдерінің де сүңгуірлері келді. Обучаемые оқу жаттығуға қатысушылар теориялық практикалық сынақтарды тапсырды. Соның қорытындысы бойынша 24 сүңгуір құтқарушыға біліктілігі бірінші, екінші деңгейлі мамандар тобына өткені жөнінде сертификаттар табысталды. Одан бөлек 10 қатысушыға кәсіби сүңгуір нұсқаушы деген куәлік берілді. Оқу жаттығуға қатысушылар ең соңғы құтқару жабдықтарын пайдалана отырып, Балқаш көлінде де күрделі операцияларды орындады. Жаттығу аяқталғаннан кейін қатысушыларға халықаралық азаматтық қорғаныс ұйымының да сертификаты табысталды. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Әзірге осы, жаңалықтарға қатысты айтар өтініш тілектеріңіз болса, төмендегі нөмірге хабарласыңыздар. Қорытынды шығарылым сағат 20:00-де.